үшінші жаңғыру аясына министрліктің алдында ішкі және сыртқы туризмді дамыту жөнінде ауқымды міндеттер қойылған. 5 жылдың ішінде туризм бойынша жалпы ішкі өнімнің өсуі 15% құрайды. Туристік саладағы жұмыспен қамтылған халықтың саны 530 мың адамды құрайды. Ал туризмге салынатын инвестициялардың нақты өсуі 23% құрайды деп күтілуде. Бүгінгі күні туристік саланы дамытудың 2020 жылға дейінгі жаңа тұжырымдамасының жобасы әзірленді. Мұнда Қазақстанның туристік нарығын әлемдік кеңістікте туристік бизнес пен сервистің инфрақұрылымының белсенді дамыту, ұлттық қорды құру және елдің бай тарихи мәдени мұрасын, оның сакральды объектілерін, бірегей табиғи аймақтарын, сондай-ақ заманауи мәдениет, білім, медицина, спорт және тағы басқа салалардағы жоғары жетістіктер мен мүмкіндіктерді кеңінен ұсынудың жаңа құралдарын енгізу арқылы ілгерілету жөнінде барлық шаралар толығымен үйлестірілген.